Кто сразу бешбармак кушает, он казахом становится, автоматом. Ты знаешь? Мен қазақпын. Кім айтады маған, а? Қазақ емес деп айтады. Мынаны қазақтардан да қатты жақсы көремін, мына тамақ бар ғой. Мынаны бар ғой, Дубайда, мынаны бар ғой, шетелде бар ғой. Жесе бар ма? Талып құлайды олар. Көшіп кетеді ол жақтан сразу. Айта алмаймын мен. Тағы түсіп жатсыңдар ма? Мынаны қараңдаршы, мынаны қараңдаршы, мынаны, мынаны қараңдаршы, мынаны қараңдаршы. Мынаны ішкен кезде бар ғой. Енді бір анау. Ойбай. Әке, мынау бар ғой. Наслаждение ғой. Не деген бүгін. Не, туған күн қашан болады жақында тағы? Тағы да пісіріп беріңізші. Жылына төрт мәрте бола ма? Жесе, сорпа ішсей бар ма? Мынау непонятный қазақ мынау бар ғой. Ой, сорпаны ішті, жата берсе болды ғой.